Қазақстан әлем фотографтарының көзімен. Осылай деп аталған көрме Нью-Йоркте Біріккен ұлттар ұйымының штаб-пәтерінде ашылды. Онда атәлемге танымал Павел Антонов, Шигуру Йошида, Андрей Мартынов сынды фотографтардың туындылары бар. Қонақтар Қазақстанның әр аймағын аралап ерекше деп таныған жерлерін таспаға түсірген. Фотокөрмеде Астана, Экспо көрмесі, Ұлан-ғайыр даламыз бен күйбің тірлік үстіндегі ауылдардың көрінісі бар. Аталған көрме ақшыта еліміздің тәуелсіздік күні қарсаңында ашылып, жыл бойы келушілердің назарына ұсынылады. Әлемнің үздік фото тілшілері түсірген суреттер бір кітапқа толықтастырылып, елордада таныстырылып өтеді. Аймақтарды аралаған фотографтардың жұмыстары шілде айында Астана тұрғындары мен Экспо қонақтарына көрсетіледі. Жоғары бағалаған туындылардың 200-ін енді ақш жұртшылығы тамашалайды. Шетелдің фото тілшілеріне өте қызық нәрсе, біздің табиғатымыз өте қатты ұнады оларға әсіресе. Олардың сөзін айтқандары, неге мына Қазақстанда осы туризмді дамытса екен, мына жерлер керемет екен ғой деп таңданыстарын білдірді.